Түркістанда белбеу күресінен ерлер және әйелдер арасындағы Қазақстан Республикасы кубогы өтті. 3 күнге созылған сайыста 11 команда 180-ге жуық спортшы қатысты. Дүбірлі додада 4 әйелдер, 9 ерлер командасы бақсынады. Сайыс ерлер арасында 7 салмақ дәрежесі бойынша, ал әйелдер арасында 5 салмақ дәрежесінде өтті. Жарыстың негізгі мақсаты қараша айында Ресейде өтетін әлем кубогіне палуандарды іріктеу болып табылады. Енді біз өткен жылы осы Кубок Қазақстанда Түркістан облысы командалық бірінші орын алғанбыз. Сол межеден көрінеміз ғой деген ойдамыз. Балуандарымызға енді сәттілік тілейміз. Рахмет. Ақтөре Сұлтанбек Түркістан облысының палуаны. Бүгінгі додада 75 килограмм салмақ дәрежесінде белдесіп жатыр. Спортшы әлем кубогіне арналған жарысқа баруда мақсат еткен. Ал бүгінгі сайыста екі кездесуді де жеңіспен аяқтадым дейді. Бүгін Қазақстан Республикасының кубогіне келдік. Құдай қаласа, жеңіспен бастадық. Екі кездесуімізді ұттық. Бірінші кездесуіміз астаналық палуандармен болды. 6-1 есебімен ұттық. Екінші кездесуіміз Шымкент палуандарымен өтіп отыр. Қазіргі жеңісті алда. Алла қаласа, бұл жарыс осымен тоқтап қоймайды. Әлем кубогына дайындалып отырық. Айта кетейік, командалық сайыста Түркістан облысының ерлер және әйелдер құрамасы бірінші орынды иеленсе, екінші орын Қызылорда палуандарына бұйырды. Ал үшінші орында Шымкент қаласының спортшылары жеңіп алды. Жасырбек Жұматай, Талғат Елеубеков, Алмас Танабекұлы, жаңалықтар.